таң шолпан жалғасуда. Қазақстанда шерифтер пайда болуы мүмкін. Шерифтер моделі АҚШ, Ұлыбритания секілді елдерде кең тараған білеміз. Сондай-ақ елімізде полиция жанында қағидатын енгізу көзделген. Толығырақ енді осы туралы мейманымызбен сұхбаттасамыз. Олай болса, біздің қонақта Айдар Сайтбеков, Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің кадр саясат департаментінің бастығы. Айдар мырза, студиямызға қош келдіңіз. Көңіліңіз жақсы ғой? Жақсы, рахмет. Енді шерифтер дегенде енді осыған дейін де мен енді ғаламтор беттерінен қарағанда шынымен де енді көзге бірден түсетін шерифтер, қазақстандық шерифтер расымен болған ма, болмай ма, енді соның нақтысын сізден естісек. Сұрағыңызға рахмет. Біріншіден енді еліміздің біздің басшымыз өзінің жолдауында айтып кеткен еді, бүкіл дамыған елдерде полиция институты сервистік модельге дамып келе жатқан. Біз де сол модельге көшетініміз мәлімдедік деп атап өткен. Сондықтан біз сол бағытта көшуін бастап, сол жұмысты атқарып жатырмыз. Енді жаңа форматта жұмыс бастап, жаңа бүкіл әлемдегі полициялардың сервистік моделін біз зерделеп жатырмыз. Соның ішінде АҚШ және Ұлыбритания, сіз айтқандай, олардың шериф модельдерін біз бүгінгі күнде тек қана зерделеп жатырмыз. Сол бүкіл елдердің өздерінің тәжірибесін қарап, жақсы жақтарын қарап, соның бәрін зерделегеннен кейін өзіміздің ұлттық форматымызды, моделімізді жасаймыз. Сол бағытта қазір жұмыс атқарып жатырмыз енді. Енді сервистік полиция не деп көп халық... Иә, сервистік полиция деп жатырмыз ғой. Сұрайды. Оған дейін реформа қабылданды. Иә. Халықтық полиция болсын деп. Одан кейінгісі жаңағы сервистік полиция. Оның артықшылығы неде, ерекшелігі неде? Біз үшін енді бір жаңаша тіркес болып отыр ғой, сервистік полиция деген. Ең бастысы ол қоғаммен бірлесіп полицияның қауіпсіздікті проблемаларын шешуге бірге жұмыс атқаратын идеология бұл сервистік полиция деген. Бұл жаңа стратегия, ұйымдастырушылық стратегия. Сондықтан бұл бағытқа өту үшін біз бірінші жұмысқа енгізіп жатырмыз, полицияның идеологиясын ауыстырып жатырмыз. Бірінші халыққа қызмет етіп, халыққа жақын болу. Енді ол біздің заңда да солай жазылған. Білесіздер, біз жаңа сіз реформаны айтып кеттіңіз. Сол реформаның басында біз енді бұрын біздің полицияға халық келген кезде біздің бөлмелер осылай халықты осылай отырып демалатын жағдайлар жасалмаған, тек қана жұмыс үшін жасалған ескі ғимараттар еді. Сонда қазір біз жаңа 252 фронт офистар дейді ғой, халық қабылдайтын орындар ашылды. Қолжетімді, иә. Иә, қолжетімді. Оны біздің ішкі істер министрі Ерлан Заманбекұлы өзі бастап, қазір осы күнге дейін жаңадан тағы ашылып жатыр. Ол жерде бүкіл жағдай жасалған, халық келіп өзінің шаруасын айтуға, күтуге бәрі жағдайлар жасалған. Бізде екі түр бар халықпен қарым қатынас. Ол біріншісі халық полицияға келеді, екіншісі полиция халыққа өзі барады дегенде. Сондықтан сол екі жақта да қарым қатынаста біз бір бірімізбен жақын, дұрыс сөйлесу мәдениетін, соның бәрін қазір біз жаңа форматта оқу бағдарламаларын ауыстырдық академияларымызда. Және де мынау учаскелік полициялар мен патруль полицияға ең жақын халықпен жұмыс істейді. Сондықтан біз солардан бастап жатырмыз да осы жұмысты. Бүгінгі күнде мысалы бір учаскелік полицияға қалада 2300 адамға стандарт бойынша ол көмектесу керек өзін. Бірақ бүгінде бізде учаскелік полиция жетпейді. Бір учаскелік полиция 4000 адамды қамтиды. Және де олар бір ғана ғимаратта отырады, 6-7-8 учаскелік полиция. Олар өздерінің халқына осы жұмыс жағына бару үшін, сөйлесу үшін сәл қарым алысырақ болады кейбір жерлерде. Қазір сондықтан сол халыққа жақын болу үшін біздің министр жаңа форматты дайырлап жатыр. Қазір әкімдермен біз келісіп, әр бір учаскелік өзінің округінде жұмыс істейтін жерінде сол жерде учаскелік пункт ашып береміз оған. Және алдына бір көмекші қоямыз. Сонда ол оған сол учаскеде халықпен жұмыс істеуге оңайырақ болады. Қазір естіп жатырсыздар, чаттарда да біздің учаскелік инспекторларымыз бар, халыққа есеп беріп жатыр. Тек қана осы 20-шы жылы ғана біз 1800 есеп жасады учаскелік инспекторларымыз. Мынау жолдағы қабылдау акциялар болды. Жолда қабылдау акциясын өзін өткізген халықтан көп алғыс келді. Олар жолда бізде мынау полициялар
biz özleri kelmey bizning bölmelerge sol qarapayim qay yerde xalq köp sol yerge barıp sonday bekettler koyduk. Sol yerden qarım-qatnas jasap 21 000 adam qabıldadık. Demek, jalpı servistik polisiya degen qarapayim tilmen aytqanda xalqtıq polisiyaga aynalat degen söz, e? Ya, xalqtıq polisiya bir qo endi, son biraq endi qaupsizlikti birge ornatu kerekpiz. Her adam, mesela biz Karaganda kalasında birinci pilotu engizdik. Son hazır ülken alümettik, surau jasadık, sol jerde 5000 adam suradık. Sonunda sizler kaupsizlik ne de deyip kuresizler deyip suradık. Halk, polisiya kömektesikleriniz keledi mi deyip. Sol kezde negizi halk her türlü aytad eken. Bir adamga kaupsizlik degen bolmağı, kaupsizlik bolmağı, ol podezde svettin bolmağı. Bir adamga no dalada lüktün aşık bolganı. Kibir adamdarga no mektepke jolda balasıp bara jatkan kezde alında no eski üyler boladı go, anda salınbagan nemese anday kalıp kalgan üyler eski. Son özü kaupsizdik dep tüşünedi. Sonuqtan onun bärin zerdeledik. Keyin no urlık jasagan adamdardı oturgan adamdar men de biz suhbat jasadı bizdin volontyorlar. Olarda sorak bolgan kezde oturgan adamlar aytadı, eğer mesela sol kezde mümkün men jumısım bolganda, nemese ana jerde kamera bolmaganda men onda osu orlukka barmaytın edim dep aytatın edi. Sonuqtan biz kazır akиматпен birge kelisip bär jerge kamera ornatuğa sonday bağıtta jumıs atkarıp jatırmız. No, kişkentay modüldük polisiya punkter aşılıp jatır kazır. Kalada körgen şıgarsızlar, olar өте жеңіл 24 сағат жұмыс істейді. Оларды мысалы қай жерде криминалдық жағдай қиын болса, сол жерге қарап алып кеп қойып қоямыз, сол жерде жұмыс істей береді. Сондай бағытта жұмыс атқарылып жатыр және мына цифровизацияға өтіп жатырмыз. Бізде осы жылдың соңына дейін 93% біздің қызмет көрсетуіміз цифрлыға өтуіне уже бағыт қойдық, соған келе жатырмыз. Бүгінгі таңда 86% biz цифрға өттік уже. Енді шынымен де президенттің жолдауында да айтылып кетті, иә, құқық қорғау органдарының мамандарының мәртебесін көтеру керек деген. Сол үшін де осындай сервистік полицияның орны бөлек деп есептеймін де, өз басым. Оның енді қосымша бір айта кетсек, сервистік полиция енді ол да бір жаңаша тәжірибе ғой. Кеше ғана оқып қалдым. Ол оған енді дайындық жұмыстары, иә, тәжірибе шынымен де алмасу халықаралық басқа да ұйымдармен жаңа айтып өттіңіз, ақыр Ұлыбритания, Канаданың тәжірибесімен енді шынымен де зерделеп тіпті онлайн форумдар, иә, жоспарланған. Қателеспесем. Иә, дұрыс айтасыз. Бізде осы қазан айында үлкен онлайн форум біздің модератор министр мырза өзі болады. Бүкіл шетелдік өзіміздің ғалымдарды жинап, соны талқылаймыз. Кейін қараша айында біз үлкен конференция өткіземіз. Сол конференцияға біз осы Германия, жағана Ұлыбритания, және де Ресей өзіміздің көрші елдердің бәрін шақырып, сол жерде үлкен конференция өткіземіз. Бізге сол басқа елдердің қалай олар сол сервистік полиция өтіп жатқанын зерделеп жатырмыз. Мен ойлаймын, әр елдің өзінің моделі болады, дұрыс па? Біз өзіміздің еліміз үшін өзіміздің модель жасау керекпіз. Өйткені еліміз үлкен. Мысалы, бізде кейбір ауылдар бар, бір учаске инспектор, сол 4000 адамды қамту үшін, білесіз, бір ауылдар бар, бізде 1000 адам тұратын, 500 адам тұратын, бірақ ара қашықтары ұзақ. Сондықтан сол бағытта да біз қазір жұмыс атқарып жатырмыз. Оны учаске полиция пункті сол ауылдарға жақын болу керек, немесе сол 2-3 ауыл жақын жерге ғана сол үлкен ауылға орнату керекпіз. Мысалға кеше теледидардан көрдіңіздер жаңалықтан ішкі істер министрі Родина деген ауылға барған, иә, сапарын. Ол бекер барған жоқ, өйткені сол жерде де біз сол пилот өткіздік. Сол ауылдың әкімдігі үлкен көмектесіп бірге сол жерде халық пен полиция бірге жұмыс істейді. Егер сол ауылға бір қонақ келсе, сол участковый инспекторге міндетті түрде сол қонақ келген үйдің иесі өзі хабарлайды. Маған осындай кісілер келді деп. Бәрін камераларға жазып тұрады, бәрін біліп тұрады. Егер басқа бір қылмыс болса да халық келіп көмектеседі.
өздері сонда кезекшілік жасайды. Участковымен бірге. Бұл әзірге родинада ғана, иә? Сондайды енді родина қазымынша Қарағандыда айттым сізге центральный отдел полиция. Енді мына бірінші қарашадан бастап біз Астанамызда, елордамызда осындай пилотты және де жалғастырамыз. Қазір сондай бір ауданды қарап жатырмыз. Сондықтан біз бірге бірде жұмыс істеп, халықпен бірге жұмыс істеп, бізге волонтерлар керек. Егер бірге бәріміз қауіпсіздікті орнатсақ, ол сонда тек қана мен ойлаймын, өзінің шешімі болады деп. Иә, шешімі табылсын енді. Шынымен де қауіпсіздік болсын елімізде. Енді халыққа керегі сол ғой енді, қауіпсіздік. Тыныш болсын еліміз. Дұрыс айтасыз. Айдар мырза, көп рахмет. Сәттілік, жұмыстарыңызға табысты болсын, жоспарларыңыз да жүзеге ассын. Рахмет, таң атысымен біздің студияға келіп, осындай тың ақпаратпен бөліскеніңіз үшін. Біздің студиямызға келген мейманымыз Айдар Сайтбеков, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі кадр саясаты департаментінің бастығы. Көп рахмет, Айдар мырза.